Қазақстанда жүйелі шаралардың арқасында азық дақылдарын өсіру алқабы екі есе ұлғайды. Бұл туралы мемлекет басшысының кезекті жолдауы талқыланған үкімет отырысында еліміздің ауыл шаруашылығы министрі мәлімдеді. Ербол Қарашөкеевтің сөзінше, ауа райы факторларының агросектор өндірісіне теріс әсерін болдырмау, сондай-ақ мал ауыл шаруашылығының азық базасын дамыту мақсатында егіншілікте нақты әртараптандыру ісі жүзеге асырылады. Бұдан басқа жайылымдарды тиімді пайдалану мақсатында оларды бақылаудың жаңа әдістері, тиісті мемлекеттік қолдау шаралары барынша пайдаланылатын болады. Тағы жайылымдардың өнімділігін арттырудың жаңа тәсілдемелері әзірленіп, қолданысқа енгізіледі. Жоспардағы межеге қол жеткізу үшін ауыл шаруашылығы тауар өндірушілер арасында кеңінен түсіндіру жұмыстары да жүргізіледі.